Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо дармада Айгүл Жұмашқызы алдымен аңдатпа. Жұмыла көтерген жүк жеңіл, жәркенттік ауқатты азаматтар елбасына күн туған шақта ел жұртына көмектесіп жатыр. Мемлекеттің, елдің, ұлттың тәуелсіздікке қызмет етудің үлгісі деп білем. Темір тордағыларда торыққан елге көмектесіп жатыр. Аймақтағы 5 түрмеде 160 мыңнан аса бетперде тігілді. Қазіргі таңда қалай осы елімізде коронавирус басталғалы маскалар тігіп бастап жатырмыз. Жаттығамын дегендерге ұйғамақ сылтау емес. Қазақ күресінен еңбек сіңірген жаттықтырушы Ерлан Иманғалиевтің шәкірттері онлайн режимде шынығып жүр. Біз қазақ күресін маман ретінде күреске төл күресімізге керекті жаттығуларды көрсетеміз. Талдықорған Өскемен тас жолының құрылысына жауапты компания Алакөлдік 526 азаматты жұмыспен қамтыды. Айта кетейік, республикалық маңызы бар тас жолдың құрылысы жұмыстары 2018 жылдың жазында басталған. Ұзындығы 313,5 шақырым. Ескелді Ақсу Сарқан Алакөл ауданының шекарасын басып өтеді. Ауданға қарасты 79 шақырымдағы 4 учаскеде қазір құрылыс жұмыстары қызу. Мамандардың айтуынша, City Construction компаниясы мемлекет басшысының мәлімдемесіндегі тапсырмаға сай жұмыспен қамтудың жол картасы аясында басқа да жергілікті тұрғындарды жұмыспен қамтымақ. Жұмыс кестесі таңғы сағат 7-ден, кеш сағат 6-ға дейін, күндіз сағат 12-ден 1-ге дейін 1 сағат үзіліс. Жұмысшылар қызметке орташа жалақысы 150 мың теңге болып отыр. Қазір жазғы сезонға құдай қалса қосымша тағы да 300 адамға дейін жоспарлаудамыз ауылға жұмысқа. 42500. Бүкіл халықты дүрліктірген жәрдемақы енді кешіктірілуі мүмкін. Себеп, бір адамнан бірнеше мәрте өтініштердің қайталап келуі. Мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қоры 3 жұмыс күн ішінде барлық өтінімдерді қарауы тиіс еді. Алайда бұл мүмкін болмай тұр. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінің мәліметінше, өткен түнгі сағат 23:00-ге дейін ел тұрғындарынан 3,1 миллион өтініш келген. Оның 1,3 миллионы қайталанған дейді мамандар. Сондай-ақ мұндай көмекті алуға тіпті жұмыс істейтін азаматтар мен қайтыс болғандардың да атынан өтініштер түскен. Тағы өз атынан өзге есепшотты да көрсеткендер болған. Осыларға ұқсас 405 мың факт анықталған. Осы орайда әлеуметтік сақтандыру қоры қызметкерлері ескертеді. Барлық өтінімдер мұқият сүзгіден өтеді. Оның ішінде адамның аты жөні, жеке сәйкестендіру нөмірі мен банк шотының нөмірі жұмысына қатысты мағлұматтар айрықша екшеленеді дейді. Аты жаман індетпен бірлесіп күресуге түзету мекемесіндегілерде өз үлестерін қосып жатыр. 20 наурыздан бастап облыс аумағындағы 5 бірдей түрменде жазасын өтеушілер 160 мыңнан аса бетперде тіккен. Игі іске белсене атсалысқанының бірі Заречныйдағы ЛА 155-8 мекемесі. Қатаң режим колониясындағы тігіншілермен тілшіміз тілдесіп қайтты. Заречныйдағы ЛА-155-8 қатаң режимдегі түзету мекемесінде 813 адам жазасын өтеп жатыр. Ал мына тігу цехындағы жазасын өтеушілер таңның атысы кештің батысы қарбалас, жарса маска тігеді. Көп мәрте қолданылатын бетперделерге сапалы бұлдар пайдаланылған. Елбасына қиын күн туғанда жаңылып жаза басқандарда қолынан келген игілігін аянып қалып жатқан жоқ. Елімізге қауіпті індет тарап, қолымыздағы қорғаныс құралына сұраныс арта салысымен, мұндағы тігіншілер 20 наурыздан бастап осы масканы тігуді қызу қолға алған. Мұндағы 70-ге жуық адам күніне 3500-ге дейін осы масканы, ал жеке тігіншілер 500 данаға дейін тігіпті. Осылайша облыс аумағындағы, яғни Заречный мен Жауғаштыдағы 5 бірдей түзету мекемесінде жазасын өтеушілер жарыса бетперде тікті. Түрмедегі тігіншілер жабылып, күніне 12 мыңға дейін қорғаныс маскаларын әзірлеген. Жалпы 160 мыңнан аса қорғаныс құралы Алматы қалалық және облыстық ішкі істер қызметкерлеріне жөнелтіліпті. Арасында ақ халаттылар да бар. Алматы облысының мекемелерінің түзеу мекемелерінің киімдерін тігетінбіз, жұмысшыларының және спецконтингентін. Қазіргі таңда қалай осы елімізде коронавирус басталғалы
маскалар тігіп бастап атырмыз. 167 мін маскаға тапсырма берген. Оның бәрін бітірдік. Түзеу мекемелерінің бәрінде жұмыс істеп атыр. Қазіргі осыстанда осы мекемеде 67 адам жұмыс істеп атыр. И дополнительно 4 мекемеде де істеп атыр. Қолымыздан келгенінің бәрін істеп, тапсырмаларды орындап жұмыс істеп отырмыз. Түрме тігіншілері маскаға берілген тапсырысты аяқтай сала құқық қорғаушыларға қол ұшын созуды жөн көріпті. Енді блок бекеттердегі тәртіп сақшыларына арнап, мынадай бітте формадағы, яғни улы вирус дарып, су өтпейтін қорғаныс костюмдарын тігуді қолға алған. Күніне 150 100 тіксек пе деген ойымызда бар. Күннен күнге адамдардың бәрі үйреніп жатыр. Маскадан осы костюмға переходить етіп, осыны үйреніп, қазір осыны тігіп жатыр. Мұндағы өзге түрме тұрғындары сақтық шараларын қатаң сақтап отыр. Жақындарымен де қысқа мерзімді кездесуден тыйылған, колония ішіндегі еркін қозғалыс түгел шектелген. Десе де темір тордағылар интернеттің көмегімен үйдегі жақындарымен бетпе-бет тілдесіп, жағдайларын ұғысып тұра алады. Большое спасибо комитету уголовно-исполнительной системы. Республикалық қылмыстық атқару жүйесі комитетіне үлкен алғысымды айтам. Колония әкімдігіне де алғысымыз зор. Біз осындай қиын шақта Skype арқылы жақындарымызбен тілдесу мүмкіндігіне ие болып отырмыз. Біз сырттағылардың амандығын тілейміз. Бұл қиындықты бірге жеңеміз. Әрбір сотталғанға бетперде маскасыларын бәрі таратылды. 2-3 тұптан кезек-кезек ауыстырып кигендеріне жуып тазалағандарына. Өз отрядында построениесі, бүткіл тексерістерін бәрі сол отрядтың алдында өткізеді. Бұрынғыдай көпшіліктің алдына шықпайды. Бұған қоса Алматыдан қатынайтын 15 түрме қызметкері жатақханаға орналасқан үйлеріне қайтпай жұмыс істейді. Сәйкесінше санитарлық гигиеналық нормаларды қатаң сақтап отырған түрме тұрғындары ешқандай тапшылық көріп отырған жоқ. Десе де жаман айтпай жақсы жоқ. Күтпеген жерден аты жаман ауру қылаң беріп, оқыс жағдай орын алғалар болса, оған да қажетті шаралар қарастырылған. Столовыйымыз бәрі жұмыс істеп жатыр. Азық-түлігіміз бәрі запаста бар, защитный костюмдарымыз бар, сосын Қапшығай больницасының несі келіскен шартымыз бар, сол мәшінесі бар, бәрі шақыртылып, ол жерден алып, арғата Қапшығайға алып кетеді больницасына, қалалық больницасына. Қалыптасқан тәртіпке сай түзету мекемесіне кіріп шығатын көлікпе қызметкерлер тегіс дезинфекциядан өтеді. Сөйтіп, темір тордың аржағындағыларда сақтық шараларын барынша сақтап отыр. Құрманда Қасым Жанлы, Аманжол Жүлкешіп, Жетісу арнасы. Жұмыла көтерген жүк жеңілі. Жәркенттік ауқатты азаматтар елбасына күн туған шақта ел жұртына көмектесіп жатыр. Қомақты қаражат бөліп, әлжуаз әлеуметті қолдасып, рухани және материалдық тұрғыда демеу болуды. Игістің басығасында нұротандықтар да жүр. Мербет Ибраева бірінші топтағы мүгедек, өзігінен жүріп тұра алмайды. Кейуана 16 жылдан бері арбаға танылған, сыртқа шығуы мұң. Күні бүгінге дейін қосағы қарайласып келеді. Тағдыр тәлкегі бұл жанұяда жәрдемдесер бала да жоқ. Сондықтан 64 жастағы Дәулет Ақсақал жарының бабын өзі жасайды. Ас ауқатын дәрдермегін береді, далаға шығарып сергітеді. Ата, құдай құшқан, бес мазығы. Бұл отбасы тек зейнетақымен күн көреді. Оның өзі күнделікті ішім жемінен артылмайды дейді. Тіпті зейнетақының басым бөлігін дәрдермекке жұмсайды. Мербет апа сырқаттау, жиі ем алып отырады. Қос мұңлықтың жай күйін ауыл аймақтағылар жақсы біледі. Ауданның қалталы азаматтары 2017 жылы екі бөлмелі баспана салып берген. Төтенше жағдай тұсында да қарттар қапеден шыққан жоқ. Рухани демеді, азық-түлікпен көмектесті. Нұр Отан партиясында әкімшілік бәрі көмектесіп, азық түліктерімізді осындай қиыншылық кезде әкеп беріп жатыр, рахмет. Бұған дейінде еріктілер келіп көмектесіп жатыр, ауламызды тазалап, бәріне көмектесіп жатыр, рахмет. Жығылғанға сию, жабырқағанға демеу болып жүрген кәсіпкерлерді жерлестері жақсы біледі. Ризашылықтарын айтып, тілеулерін тілеп отырады. Сәкіжан Күзейіп пен Серік Ақсубайып, Мұрат Әубәкіріптер бұл жолы 19 миллион теңге қаражат бөліпті. 1800 отбасына азық түлік үлестірді. Осы өңірлерімізде аудан-аудандарда осы іс алғарай өзінің жалғасын тауып, барлық жерде осындай елдің белгілі азаматтарының арқасында, жаңағы ел жанашырларының арқасында мына осындай жаңағы
көмек көрсетіліп атыр. Қайырымдылық шарасы Жаркент крахмал сырне зауытының қызметкерлерінде қамтыда. Зауыт басшылығы кәсіпорындағы көп балалы және аз қамтылған жанұяларды тізімдеп көмек қораптарын таратты. Осылай қиын кезде осы бізді қазір азық-түлікпен қамтып, бізге осылай көмек көрсетіп атқан Закиржан Пирмухамедовичқа көп рахметімізді айтқымыз келеді. Қиын жағдайда жұмысымызды тоқтатпай, жұмыс беріп, жұмыспен қамтып отырғанына көп рахмет. Вот поэтому мы на сегодняшний день вот находимся в городе Жаркенте. Бізде 1200-ден астам қызметкерлер жұмыс істейді. Төтенше жағдайға қарамастан біздің кәсіпорында жұмыс тоқтаған жоқ. Жұмысымызды жалғастырып отырмыз. Өйткені қызметкерлер отбасын асырауы керек. Індетке қарсы сақтық шараларында барынша сақтап отырмыз. Осындай қиын кезеңде біз жұдырықтай жұмылып, әлеуметтік осыл топтарға барынша көмегімізді көрсеттік. Алдағы уақытта бұндай қайырымдылық шаралары жалғасатын болады. Иә, қазір әлеуметтік осал топтар көптің көмегіне зәру. Аудандық әкімдікте осынай мұқтаж азаматтардың тізімі де бар. Оларға қажетті тауарлар мекен жай бойынша үлестіріледі. Үлкен кәсіпорындардың, үлкен зауыттардың, үлкен өзге де қызмет етіп жатқан азаматтардың тікелей қолдауымен бұл шаруа тағы да бір елдің қолдауы деп білеміз. Сондықтан біз біргеміз акция саясында еліміздің тек қана Жаркент өңірінде ғана емес, бүкіл Қазақстанның барлық түкпірінде қызмет көрсетіп атқан, көмек көрсетіп атқан азаматтардың шаруасы бұл. Мемлекеттің, елдің, ұлттың тәуелсіздікке қызмет етудің үлгісі деп білемін. Аудан бойынша ізгілікті қолдайтын демеушілер жеткілікті. Біз біргеміз қайырымдылық акциясы аясында Жаркент өңірінің әр елді мекенінің жомарт жандары игі іске арқау болып жүр. Демеушілер бұған дейін Пенжім ауылындағы 55 отбасыға көмек көрсеткен. Ал күні кеше Жаскент ауылдық округіндегі 30 әлеуметтік топтарға азық-түлік топтамасы таратылды. Шымыла көтерген жүк жеңіл. Елена Серікбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Елдегі коронавирус жағдайына байланысты облыстағы адвокат, психолог, медиаторлар тәулік бойына, яғни 24 сағат қызмет етуге дайын. Олар халық үшін онлайн түрде жұмыс істейтін болады. Төтенше жағдай жарияланғаннан бері құқық қорғау қызметтері орталығы 150-ден аса адам қабылдаған. Аталған орталыққа ең көп телефон қоңырау Іле, Талғар, Қарасай аудандарынан түсіпті. Мамандар берілетін кеңестің тегін екенін айтады. Құқық қорғау қызметтері орталығына экранда көрсетілген байланыс нөмірі арқылы хабарласуға болады. Азаматтар көбінесе әлеуметтік кеңес 42500 теңге, пособие, алимент, және еңбек қаржы, банктер мәселесімен хабарласып жатады. Сондай ақ жағдайы төмен азаматтар, көп балалы отбасылар, жалғыз басты аналар көп хабарласады. Біз оларға барынша көмек көрсетіп, сұрақтарына жауап беріп, барлық жағдай жасап жатырмыз. Алматы облысында 2020 жылдың басынан сыбайлас жемқорлыққа қарсы департаментінде 54 қылмыс тіркелген. Оның 42-сі жемқорлыққа қатысты. Сала мамандары осы жөнінде Антикор Лайф онлайн брифингінде мәлімдеді. Жалпы алғанда 50-ден аса қылмыстың 46-сы ауыр және аса ауыр деп танылған. Осы күнге аяқталған істер бойынша залал 1,1 миллиард теңге көлемінде болып отыр. Оның 853-те 4 миллион теңгесі қайтарылса, 262-де 2 миллион теңге мүлікке тыйым салған. Жемқорлықпен қылмыс жасаған үшін қылмыстық жауапкершілікке 22 адам тартылған, 9 адам басшылық қызметте болған. Бұл қатарда облыс, аудан және ауылда қызмет істегендер бар. Негізі департамент қызметкерлері заңды белшесінен басқандарды ғана құрықтамай, оның алдын алу бойынша көп жобалар жүзеге асып жатқанын айтады. Айта кетейік, жемқорлыққа қарсы күрес мамандары аптасына 3 рет әлеуметтік желілерден тікелей эфирге шығып, атқарылған жұмыстар жөнінде баяндап тұрады. Агенттіктің тапсырмасына сәйкес бүгін барлық біздің агенттіктің жалпы департаменттің жұмыстары онлайн формат көзге ауыстырылған болатын. Бүгінгі біздің жұмыстарымыз аптасына 3 рет осылай 11-ден 12 сағат аралығында шығып отырамыз. Барлық жұмыстарымыз қазіргі жаңа жоба бұл Антикор Лайф деп аталады. Бұл жобада біз өзіміздің жұмысымызды онлайн форматта барлық жаңа атап өткен жобаларды біріктіре отырып
халықтың бар сұрақтарына осы онлайн форматта антикор орталығында жеткізуге тырысамыз. Әлемде тәж-тәжалын бүгінгі күні 1,5 миллионнан аса адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, індет 89 мың адамның өмірін жалмаған. Ал қауіпті кеселден 332 800-і айығып қатарға қосылыпты. Жер-жаһан бойынша мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күні COVID-19 вирусы 200-ден аса елде тіркелген, негізгісі ақш елі. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 18 мыңға жуықтады. Ал дертті жұқтырғандар саны көрші Өзбекстанда 555, Қырғызстанда 280, Ресейде 10131 жағдай тіркелген. Ақшта індеттен көз жұмғандар саны рекордтық көрсеткішке жетті. Бір тәулік ішінде коронавируста 1736 адам көз жұмды. Құрама штатта 450 мыңға жуық тұрғын коронавирус жұқтырған. Оның шамамен 14 мыңы індет құрбандары. Мұнда аурулар қатары күн санап мыңдаған адамға артып жатқандықтан ауруханалар оларды қабылдап үлгермей жатыр. Науқастардың бір бөлігі енді шіркеуге орналастырыла бастаған. Мәселен, Нью-Йорктегі Иоанн Богослов кафедралық шіркеуінде арнайы 9 шатыр құрылып жатыр. Оған 200 науқас сият. Тесла компаниясы сәуірдің 13-нен бастап қызметкерлерінің жалақысын 30%-ға қысқартады, ал жұмысшыларының біраз бөлігін ақысыз демалысқа жібермек. Шара коронавирустан компания зауыттарының жабылуына байланысты қабылданған. Бірлестік шешім екінші қаржы тоқсанының аяғына дейін созылатынын айтады. Жалпы Тесла өз жұмысын мамырдың 4-ті күні қайта бастауды көздеп отыр. Айта кетейік, ақшта коронавирустың таралуына байланысты көлік сатып алушылар саны күрт азайған. Үндістанның Хайдарабад көшелерінде коронавирус тәрізді көлік пайда болды. Жергілікті өнертапқыштар тұрғындарға карантин режимін сақтау қажеттігін осылай ескерткісі келген. Бұл бір орындықты көлікті мотороллердің көмегімен жасады. Топтаманы ғаламтор ақпараттармен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Ұрылар ұсталды. Алматы облысының тәртіп сақшылары бірнеше күн ішінде бірқатар ұрлық фактісін ашкереледі. Полицейлер күдіктілерді бейне бақылау камералары көмегімен тез қолға түсірді. Елдегі төтенше жағдайда пайдасын асырған Жамбыл ауданының 25 жастағы тұрғыны ұсталды. Ол Іле ауданы Ынтымақ ауылындағы мешіттен садақа салынған жәшікті тапа-тал түсте көтеріп кеткен. Ал Талдықорған қаласының тұрғындары түнгі уақытта коммуналдық меншік есебінен байып кеткісі келген. Олар Алдабергенов көшесінде кәріз бетіндегі үш шойын қақпақты қолды қылған. Еншілеп алған дүниелерді металл қабылдау пунктіне өткізіп отырған. Күдіктілермен бірге 64 жастағы сатып алушы да ұсталды. Полиция қызметкерлері анықтағандай, күдіктілер 8 люкті ұрлауға қатысы бар екені белгілі болды. Алған факт бойынша 40 және 54 жастағы Талдықорған қаласының екі тұрғыны ұсталды. Олардың бірінің үйінен металл қабылдау пунктіне дайындалған 2 люк табылған және тағы 3 люк алып сатар 64 жастағы жергілікті азаматшаның үйінен табылды. Ұсталған ер адамдар әдетте қараңғы уақытта қылмыстарын асырған. Ортақ шығын шамамен 60 мың теңгені құрады. Қазіргі таңда күдіктілердің өзге де қылмыстарға қатыстылығы тексерілуде. Әзірше күдіктілердің 4 дерекке қатыстылығы дәлелденген. Күдіктілердің бірі мүгедектігіне байланысты қолхатпен босатылды, екіншісі уақытша ұстау абақтысына қамауға алынды. Қазір елдегі төтенше жағдайға байланысты жаттықтырушылар шәкірттерінің шеберлігін қашықтықтан шыңдап жатыр. Солардың бірі қазақ күресінен елімізге еңбек сіңірген жаттықтырушы Ерлан Иманғалиев. Білікті бапкер оқушыларымен қатар күрес өнеріне қызыққан тұрғындарға арнап онлайн жүйесінде сабақ өткізді. Ерлан Иманғалиев Талдықорған қалалық қазақ күрес федерациясын басқарады. Оның шәкірттері облыс құрамасының тең жартысын жасақтайды. Сонымен қатар республикалық және халықаралық жарыстарда жүлдесі қайтып көрмейді екен. Қазіргі төтенше жағдайға байланысты балуандардың бабын жоғалтып алмауы маңызды бапкер. Сондықтан осылай әлеуметтік желі арқылы тікелей эфирге шығып, жаттығу өткізе бастапты. Біз қазақ күресінің маманы ретінде күреске, төл күресімізге керекті жаттығуларды көрсетеміз. Бұл жаңағы силовое упражнение дейді ғой, жгутпен, гантельмен, гирмен осындай керекті балуанға өте қажетті жаттығуларды көрсетіп, спортшыларға емес, жай спортпен енді айналысып жүрген адамдарды ақырындап осы дене жаттығуымен қыздырса болады, үйренсе болады.
Ерлан Иманғалиев үйінің бір бөлмесін жаттығу залына айналдырған. Дайындыққа қажет спорт құралдарының барлығын алдырыпты. Онлайн режим бойынша шәкірттермен байланысқа шыққан бапкер қазақ күресіндегі әдіс тәсілдерді үйде қалай жасау керектігін көрсетті. Жасайды отқан жаттығымыз бұл ер 16 килограмдық болды, 24 болды, 32 болды, салмаққа қарай. Бұл жерде мен қазір. Бұл көбінесе мына қазақ күресінде енді біз қарсыласымыз жоқ қой, қазір кілем жасайтын. Үй жаттығу болғандықтан бұл қарсыласты міне иыққа салып, міне арқаға салып лақтырғанда мынандай упражнение міне керек. Бапкердің айтуынша, бұл шеберлік сабағын шәкірттерінен басқа балуандық өнерге қызыққан азаматтар да көре алады. Ерлан Иманғалиев бүгінгі түсірілімді әлеуметтік желі арқылы таратуды көздеп отыр. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпарат осы. Эфирде жүздескенше аман сау болыңыздар.